қымбатты көрермен 2022 жылдың көлік салығын сәуір айының біріне дейін төлеуге міндетті болғанбыз. Оны жақсы білесіздер десе де, соған қарамастан әлі күнге дейін көлік салығын төлемей жүрген азаматтар бар. Соған қарсы жол патрульдік полиция қызметкерлері арнайы рейдке шықты. Бүгін біз осы процесті басынан аяғына дейін толық түсіреміз және түсіндіреміз. Ресми мәліметке сенсек, республика бойынша 367.729 адам көлік салығын төлемеген. Олардың берешегі 19.3 миллиард теңге. Оның ішінде негізгі салық 14.2 миллиард, ал өсімпұл 5.1 миллиард теңге. Жауаптылар салық төлемейтіндердің дені қымбат көлік иелері екендігін айтады. Көлік салығын төлемей жүрген салық төлеушілердің дені негізінен көліктері 4000 сантиметр текше сантиметрден асатын салық төлеушілер болып табылады. Яғни ол үлкен көліктер, джип көліктері. Төлемеудің бірден бір себебі бұндай салық төлеушілердің салығы 400 мың теңгеден асатын болғандықтан төлеуден жалтарады. Салықтық берешектің пайда болуының екінші себебін айта кететін болсақ, бұл жерде негізінен салық төлеушілер өз көлігін сенімгерлік басқару арқылы сатқан жағдайда мынандай қате түсінікпен сатады. Сенімгерлікке алған салық төлеуші салығын төлейді деген. Негізінен заң жүзінде көлік заңды кімнің иелігінде болса, сол кісі салық төлейтін болады. Я приму, дайте мне 10 дней, сегодня 21-го, 31-го числа я вам позвоню и скажу, что я оплатил эти деньги. Дәл қазір ту сыртымыздағы мына азамат көлігінің салығын төлемегелі бір жылдан асқан, яғни 1 миллионға жоқ салығы бар көрінеді. Бірақ не себепті, не үшін төлемей жүргендігі туралы түсіндіріп бағуда, десе де заңның аты заң, қазір айып тұрағына көлігін апаруы мүмкін. Рейдтік шара кезінде полиция қызметкерлері негізінен өткен жылдардан бері салықтық берешегін төлемеген жүргізушілерді тоқтатады. Себебі олардың қарызы мен өсімпұлы көп. Егер көлік иесі салығын бірден төлей алмаса, айыппұл тұрағына апарылады, немесе ісі жеке сот орындаушыға жіберіледі. Салық төлеуші салығын толық өтелмеген жағдайда ең біріншіден салық төлеушіге хабарлама қойылады. Хабарлама 30 жұмыс күн ішінде орылмаған жағдайда салықтық бұйрық шығарылады. Салықтық бұйрық сот орындаушына мәжбүрлеп өндірілуге жіберіледі. Бұл уведомление сіздің иініңізге шығарылады. 7 күн ішінде төлесеңіз 86 мың жартысы болады. Қазір тағы да бір көлікті жол патрульдік полиция қызметкерлері тоқтатып, айыппұлының бар екендігі туралы ескертіп жатыр. Бір қызығы, айыппұл көлемі көп болған жағдайда жүргізушілердің көбі қазірше жартысын төлей тұрып, қалғанын кейінге қалдыруға бола ма дейтін сұрақты қоятын көрінеді. Жиі сұрайтын көрінеді, десе де заң талаптарын орындау керек. Не бірден төлеуге тиістісіз, не айыппұл тұрағына баруға міндеттісіз. Жеке сот орындаушылары мәжбүрлеп өндіру тәсілін қолданатынын білеміз. Салдарынан банктегі есеп шотыңыз бұғатталып, жылжымайтын мүліктеріңізге тыйым салынады. Тіпті шетелге шығуға да тосқауыл қойылады. Алдымен борышкердің мүліктік және банктік есеп шоты тексеріледі. Егер оның қарызды толықтай жабуға қаражаты жеткіліксіз болса, берешекті мүлікінен өндіру шарасы қолданылады. Яғни, ұсталған автокөлікті немесе мүлікті сату бойынша жұмыстар жүргізіледі. Автокөлік сатылған жағдайда одан түскен қаражаттан борышкердің берешегі өтеледі. Айта кетерлігі, айыппұл тұрағы тегін, бірақ салықтық берешек сот орындаушысы арқылы өндірілген жағдайда қарыздың толық өтелгендігі туралы анықтама беруге міндетті боласыз. Онсыз іс тоқтатылмайды. Салық төлеуші салықтық хабарлама алғаннан кейін 30 күннің ішінде салығын ерікті түрде төлесе, ол туралы анықтама беріп қажет емес салық органдарына. Егер де салық бұйрығы жеке сот орындаушысының іс қозғауына түскен жағдайда салық төлеуші салық берешегін төлегеннен кейін салық органдарынан келіп анықтама алып, сол анықтаманы сот орындаушысына апарып тапсыру қажет. Себебі сот орындаушысы салық органдарының берген анықтамасына байланысты мәжбүрлеп өндіріп алу процесін тоқтатады. Көлік салығына қатысты толық ақпаратты kdg.gov.kz сайтынан және есалық азамат мобильді қосымшасы арқылы біле аласыз. Естеріңізге салайық, рейдтік іс-шара жыл соңына дейін тұрақты түрде жалғасады.